Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін экологиялық мониторинг пәні бойынша келесі лекцияны бастаймыз. Бүгінгі лекцияның тақырыбы қоршаған ортаның сапасының нормативтері. Яғни бүгінгі лекцияда келесі сұрақтарды қарастырамыз. Қоршаған ортаның сапасы дегеніміз не? Қоршаған ортаның негізгі нормативтері және нормативтердің өздерінің жүктелуін қараймыз. Жалпы қоршаған ортаның сапасы дегеніміз не? Бұл жерде біз адамның өмірі мен денсаулығы үшін қолайлы қоршаған орта мен табиғи ресурстардың жағдайын сипаттайтын көрсеткіштер жиынтығын біз қоршаған ортаның сапасы дейміз. Яғни бұл жерде негізгі фактор қоршаған ортаның дағы адамға қалай әсер етеді. Яғни адам өмірі мен денсаулығы, адам өмірінің ұзақтығы қоршаған ортаның сапасын көрсетеді екен. Яғни осы қоршаған ортаның сапасын анықтау үшін мемлекет тарапынан Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінде бірнеше нормативтер келтірілген. Сол нормативтерді талдап өтейік. Бірінші, қоршаған орта жай күйінің химиялық көрсеткіштеріне сәйкес белгіленген нормативтер. Оның ішінде радиоактивті заттарды қоса алғанда жол беруге болатын шекті шоғырлану, химиялық заттардың шамалап алынған қауіпсіздік деңгейлерінің нормативтері. Екінші, қоршаған орта жай күйінің физикалық көрсеткіштеріне сәйкес, оның ішінде шудың тербелістігін, магниттік өрістерінің, радиоактивтіліктің, жылудың және де өзге де физикалық әсерлердің жол беруге болатын шекті деңгейлерінің нормативтері, яғни физикалық нормативтері. Үшінші, бұл қоршаған орта жай күйінің биологиялық көрсеткіштеріне сәйкес белгіленген. Оның ішінде қоршаған ортаның сапасы индикаторлары ретінде пайдаланатын өсімдіктердің, жануарлардың және де басқа да организмдердің түрлері мен топтарының нормативтері. Сондай-ақ санитарлы эпидемиологиялық ережелермен және нормалармен гигиеналық норматив термен регламенттелетін микроорганизмдердің жол беруге болатын шекті шоғырлану нормативтер. Төртіншісі, бұл қоршаған орта сапасын Қазақстан Республикасының заңдамасында көзделген өзге де нормативтер жатады. Қоршаған ортасын сапасын бағалайтын нормативтерді біз қазір ғана айтып өттік. Соның ішінде егер қоршаған ортаның тазалық нормативтеріне келетін болсақ, ол бірінші санитарлық гигиеналық, санитарлық қорғау, экожүйелері деп бөлінеді екен. Енді әрбір биосфераның негізгі компоненттеріне қарай алатын болсақ, қоршаған ортаның мысалы табиғатты қорғау облысына байланысты, оның ішінде әуе бассейнін қорғау, оған бағалары мен жалпы табиғи көрсетілген нормативтер. Яғни бір тонна шығарындылар үшін төлемнің негізгі стандарт ластаушы зат рұқсат етілген шығарындылары. Мысалы, жанармай төлемнің нақты стандарты және әртүрлі көлік түрлеріне байланысты. Ал табиғи нормативтеріне келетін болсақ, бұл шекті рұқсат етілген концентрация, шекті рұқсат етілген шығарындылар, шығарындылармен белгіленген шектерде зиянды заттардың меншікті шығарындылары. Сол сияқты су қорлары, жер қорларына байланысты нормативтер сәйкес келуі қажет екен. Жалпы қоршаған орта сапасының нормативтеріңіз өздеріңіз мынау графиктен көрсеңіздер болады екен. Өндірістік шаруашылық нормативтер өзінше жеке, бір реттік уақытша берілетін нормативтер, экологиялық нормативтер және санитарлық гигиеналық нормативтер. Бұл жерлерде әрбір ластаушы заттар бойынша шекті мүмкіндік концентрациясы пайдалану мақсатына байланысты өзгеріп отырады екен.
Енді негізгі нормативтерге тоқталып өтетін болсақ, табиғи табиғатты қорғау нормативтері. Экономикалық тұрғыдан тиімді, ақылға қонымды, техникалық тұрғыдан қол жеткізуге болатын құндылықтар және табиғи ресурстарды тиімді пайдалану байланысты көрсетілген нормативтер. Бағалық нормативтерге нарықтық экономикадағы шығындар стандарттары есептелген, қоршаған ортаны қорғаудағы экономикалық ынталандыруды жүзеге асырады. Бұл стандарттарға шығарындылардың базалық мөлшерлемелері және зиянды заттардың төгілуі сондай қалдықтарды жою жатады. Рекреациялық нормативтерде, рекреация дегеніміз сіздер білесіздер е, қоршаған ортаның табиғатың әсемділігіне байланысты демалу да қарастырады е, табиғатты пайдалану ережелерін анықтайды, жақсы демалу туризм жағдайларын қамтамасыз ету мақсатында кешендер үшін енгізілген нормативтер. Сонымен қатар жаңадай айтып өткеніміз санитарлық гигиеналық сызбада көрсетілген экологиялық нормативтер, өндірістік экологиялық нормативтер. Сонымен қатар технологиялық нормативтер, оларға зиянды заттарын рұқсат етілген максималды шығарындылары, атмосфераға заттар, ластаушы заттардың жол берілетін шекті мөлшері, су қоймалары және жанған отынның максималды рұқсат етілген мөлшері. Сонымен қатар қаланы жоспарлау кезінде де экологиялық нормативтерді міндетті түрде есепке алу керек. Яғни айтатын болсақ, елді мекендерді жоспарлау мен дамытудағы экологиялық қауіпсіздік жағдайын қамтамасыз ету үшін жасалынады. Яғни қазірден бей-берекет жаңағы баспаналарды, биік қабатты үйлерді соға беруге болмайды екен. Онда да міндетті түрде қаланы жоспарлаудың экологиялық нормативтеріне міндетті түрде тоқталуымыз қажет екен. Сонымен қатар осы нормативтерді айтып отырған кезде экологиялық нормалауға тоқталып өтпеу мүмкін емес. Сонда экологиялық нормалау дегеніміз ластаушы заттардың рұқсат етілген жүктемесінің экологиялық тазар нормаларын анықтауды көздейді. Яғни берілген ағзаның жоғалуына мүмкіндік бермейді және экожүйенің тұрақтылығын сақтауды қамтамасыз етеді екен экологиялық нормалау. Сонымен қатар осы экологиялық нормалауды айтқан кезде бұл шекті рұқсат етілген концентрациялар, шекті рұқсат етілген шығарындылар, деңгейлер және тастамаларды біз міндетті түрде есепке алуымыз қажет екен. Бұл қоршаған ортаның сапасын анықтауда бұл көрсетілген негізгі көрсеткіштер болып табылады. Яғни шекті рұқсат етілген концентрациялар зиянды заттың белгілі бір уақыт әсерінде адамның денсаулығына және оның ұрпағына жағымсыз әсер етпейтін шегін атаймыз. Шекті мүмкінді рұқсат етілген концентрация. Мысалы, бір көлем бірлігінде ауа су, мысалы массада тамақ топырақ, немесе беттерде бұл жұмысшылардың терісіне қалай әсер етеді. Егер шекті мүмкінді концентрациядан асқан жағдайда қоршаған ортаның тепе-теңдігіне, қоршаған ортаның тазалығына ол кері әсерін тигізеді деп айталады екеміз. Сонымен қатар ғылыми техникалық стандарттар міндетті түрде ол ғылыми техникалық стандартты орнатудың принциптеріне тоқталатын болсақ, бұл жерде аймақта кәсіпорындар осы стандартты сақтаған жағдайда судағы, ауадағы, топырақтағы кез келген қоспаның құрамы санитарлық гигиеналық реттеу талаптарына сәйкес келуі керек. Ғылыми техникалық реттеу қоршаған ортаның сапасының ластануына қатысты шаруашылық объектілерінің қызметіне шектеулер енгізуді көздейді. Яғни бүгінгі лекцияны қорытындылай келе мен мына мәселелерді айтып өткен келеді.
қоршаған ортаның сапасы дегеніміз, бұл адамның өміріне ешқандай қауіп қатер төнгізбейтін ортаны айтамыз. Яғни ондай ортаны қалыптастыру үшін біз қоршаған ортаның сапасына тоқталып өттік. Қоршаған ортаның нормативтеріне тоқталып өттік. Қоршаған ортаның нормативтері бірнеше түрге жіктелді деген, оның негізі химиялық, физикалық, биологиялық, жаңағы экологиялық, шекті экологиялық нормалауға, экологиялық нормалауға байланысты негізі шекті мүмкіндік концентрацияларға, шекті рауалды көрсеткіштерге, шекті мүмкінді тастамаларға және олардың қалай қалыптасу керектігін біз қазіргі лекциядан атап өттік. Назарларыңызға рахмет, келесі лекцияда кездескенше.